мыналарың ішке 100 мыңға мұқтаж болып тұр. Айлгеш қарағанда. Жігіттер, 1 сәуір күлкі күні. Дұрыс, күлкі күні. Күлкі күні дегенде біздің есімізге не түседі? Қазақстан футбол құрамасы. Оның несі күлкі? Енді Грециядан 24 минутте 4 гол өткізіп алған жоқ па? Жоқ, күлетіміз жылайтын жағдай емес. Жігіттер, естідіңдер ма? Біздің еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев бір заң шығарды ғой. Насыбайды атуға да, сатуға да болмайды. Оны не үшін өйтіп заң шығарған мен білем. Жалпы біздің өзіміздің Қарағанды облысын алайық. Қарағандыдағы біршама жігіттердің көбісі насыбай атады. Насыбайды ауыздарына салып алады да есік алдында көл қылып түкіріп отырады. Енді елімізді су алмағанда осылардан кейін. Жігіттер, осыған қызық ше. Тоқаев осымен математика ұқсап әйелін ұра ма екен? Басы істей ма дейсіз? Білдей бір президент емес па, ұрып беретін адамдар бар шығар. Бүгін Мартбек Тоқмырза атамыздың ағамыздың атынан. Дияс, неге жылап түсін? Да, осы өлеңдесім, атам есіме түсіп кете береді. Не бәле атаңды Бразилияда жерлегесің ба? Ендеше сахнада Лестер. Түсіну керек адам кешше. Сонымен тамашалаймыз жаңа түскен келінне ойы кетіп жүрген ата. Ай келін. Ау ата. Ауыңнан айналайын. Сонымен көреміз өтірік айта алмайтын аға. Ассалаумағалейкум, көрші үйде балға бар ма? Ол сабаққа кетіп барған. Сонымен жалғастырамыз Троя киносы араб елдерінде түсірілсе. Ахи! Ахи! Ой, ахи емес, ахилес пе? Ахилес! Жалғастырамыз масондар дүкенде. Саламатсыз ғарында сандай үш түрсіге бар ма енді? Тамашалаймыз ТП хан. Хан елімізге жау шапты. Не істейміз? Давай бит қатық болайық бір. Сонымен достар жалғастырамыз ұятсыз гид. Мына жоғар жаққа қарасаңыздар, Мона Лизаның бейнелес бейнеленген болады. Мына төменге сәл еңкейсеңіздер. Көреміз отбасында болған жағдайды. Жаным, не ма? Бір 5 минутқа спальниге барып кетекші. Қайықтағы спальни? Бір 5 минут, көп уақыт қалмайын жүрші. Қайықтағы 5 минут мұқағалисе келесің да жұмыс істеп отқан кезде спальни дейсің. Үйде бала-шаға бар, анау бар, мынау бар, тамақ істеп отыр. Не істеу үшін сен өзі? Не істеу үшін дейсің ба? Ағаш ектің жемістері балама деп, малға бақтың келістері балама деп, ойды қырды тегістедім балама деп. Жан Құмаш бізде бала жоқ па? Енді айттым ғой спальниға үшінші деп. Ой, рахмет. Сөз соңында достар, жаңа ғана ауыз ашарда дұға етіп шыққан Лестер құрамасы біздің камбэк әлі алда. Мен отырмын кетті лайта. Кеше бүгінгі Жымиясын сен неге атты фестиваль байқауымызды қорытындылайтын ерекше құрам, ерекше еркін құрамасы. Қарсы алыңыздар. Енді біз бөлінбейміз де өзіміз. Құдай бөліп тастаған бізді. Бізді негізін ал сәкен тұсында бөлген. 15 команданың бөлмеген ішінде именно бізді бөлген ерекше деп. Біз жақсы бөлмейік оны шын айтайық. Қай команда десе ерекше десе. Ой. Сары жасыл қызыл көк түсті нотадамыз, қара кет адамыз, қара лент адамыз, қайтырайын қардос, қарайында қартос. Жігіттер, қояншықтар!
қоясың емес, қоя тұр. Қоясыңдар, жайдарман, фестиваль, бәрін сағындым, осы жерде отқан құрметті көрермендер. Сағынғаным соншалық сағынышымды сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Сондықтан іспен көрсетемін. Не істеп жатсың, Ernest? Не істеп жатсың? Африкада осылай уважением көрсетеді. Қазақстан саған Африка ма бұл? Қазақстан қазір Африка болмаса да жағдай Африка болып тұрады. Анау ойда. Сұр костюм. Қара футболка, 17 прическа қайда? Отыр ғой. Папарасы жұмыс істейтін жоқ қой мына жерде. Отыр ол. Озып кетті ма не ол? Білгем сол бар ғой, анда түбінде сол жаққа барады. Жоғи қазір локасында отыр. Ол жүргізіп тұрған Еркебұлан деген жігіт. Өздері өзгеше де прическалар өзгермейді осы. Жігіттер, мына соңғы жаңалықта десіңдер ма? Автобустың жолақысының бағасы 2-3 теңге қымбаттайды дейді. Осы автобустың проблемалары неге автобус отпайтындар шешеді? Немен келіп ақылдаспай ма? Мен қарсымын өзгерткенге. Олардың сенде шаруасы жоқ, ар жақта біреу насыбаймен араласып жүр олар. Айтпақшы, насыбай демекші, еліміздің президенті Қасым-Жомарт Тоқаев насыбайды сатуға және қолдануға тыйым салды. Көрсетуге ше. Сен басың істей ме, кімге көрсеткішсің? Атама? Атама? Атпайды, тек көреді жай бұл. Байқаңдар, атқан үшін 92 теңге штраф салады. Атаңа қарап қойсыз. Сол қарап қойып береді, сол кезде жауап сұрақ алады. Баязет, анау сен қызың ба? Біреумен құшақтасып отыр ма? Немене? Салтанат? Гитаға үйітті ғой неме баласы болмасың? Сосын неме түрмен жанында қыдырып жүрсің? Баланы қоя тұрш, 7 айдан кейін неге шығып тұрсын? Жай боқтап жатқандарын өздері 5 жылға сотталып жатыр ғой. Неме боқтаған жоқпын ғой? Зарядканы өткенсің. Ендеше көңілге көтеріңкі болсын, сахнада ерекше, түсіну керек оны кеше. Үстіндегі киім шыпыны, бетегі сразу фуканы, назар шоке атты озылдырмамды дірмей, мен тұрады сразу толықтырады Жалғастырамыз, артын жабалмайтын асаба. Ал, құрметті тойшыл қауым, мына ортаға той иесінің әкесін шақырсақ. Неме әкем жоқ қой. Әке жоқтар бақытты болсын. Жалғастырамыз, Қасым-Жомарт Тоқаев мектепте. Қасым-Жомарт тұр сабақ айт. Өзің айт. Жалғастырамыз, Counter-Strike ойынын қатты ойнап қалған бала көшеде. Балам, ренжімесең айтшы нәже анау Аружан дейді магазин қай жерде? Апа, в общем, Аружанға былай жетесің. Қазір митқа барасың, смог лақтырасың, артынан флешка бересің. Шот болады, шотқа кірмейсің, коннектор болады. Коннекторда бір террорист отырады. Молик бересің, флешка бересің, граната бересің, болды сонымен. Сол жерде Аружан тұрады магазин. Рахмет. Апа, мит ол жақта емес. Демек, бұға бар, смог лақтырып келмеймін ба? Окей, басқа окейді харге. Жалғастырамыз, заманауи әкім. Құрметті ауылдастар, мынау біздің ауылдарымыздың жолдары, это, конечно, жесть. Я от этого сам кринжу. Ну, конечно, ребята, ну давайте. Ауылдастар болып, ребята болып, бәріміз ауылымызда көркетейік. Жалғастырамыз.
дүкен. Апай, саламатсыз ба? Осы ба? Мынау қаншадан? 200 теңге. Мынау қаншадан? Ол 500 теңге. Мынау қаншадан? 300 теңге. Анау қаншадан? Біз анау сатпаймыз. Біз тек мынау сатамыз. Жалғастырамыз. Өте кедей отбасы. Туған күнің менен, туған күнің менен, туған күнің мен кедей, туған күнің менен. Вау, ештеңе. Ашқы, шын. Рахмет, мен сондай ашпын. Рахмет достар, соңында. Қазір бір байлағанымыз Қарағандыда проблемалар өте көп екен. Су тасқыны болып жатыр, сонымен қатар жолдардың нашарлығы, ауаның ластығы, қоқыстану барлығы қатты болып жатыр екен Қарағандыда. Еще жоғарыдағы ағалар елтаңбаны өзгертейік дейді. Сахнадан көрсеткен Қарағанды облысы ерекше ағамыз. Рахмет достар. Асылық мұң жүрегімде жинады, жауын